Бұл адамзат тарихындағы жасыл экономиканың дамуына арналған. Жанданатын энергетика мен алдыңғы қатарлы технологиялар жетістіктеріне куә болатын көрме. Экспо 42-ші күн. Астана Экспо! Дененің кез келген қозғалысы кинетикалық энергия тудырады. Экспода британиялық цирк әртістері өздерінің акробатикалық трюктерімен кинетикалық энергия өндіреді. Үлкен доңғалақ әртістердің салмағы мен күшінің әсерінен айналады. Оны экспо көрмесі үшін арнайы жасаған. Бұл шоу экологиялық энергияны көрсетеді деп ойлаймын. Шынында да бұл өте қызықты шоу. Көріп тұрғандарыңыздай конструкциясы өте күрделі. Тегершіктердің бәрі айналады. Физика заңдылығы деген осы. Британиялық цирк 19 жыл бұрын құрылды. Ол өзіндік жаңашылдығымен ерекшеленеді. Кез келген қойылымын бір нәрсенің тарихымен байланыстырып отырады. Мұнда Австралия, Колумбия, Испания және Эквадордың цирк әртістері жұмыс істейді. Нұралем павильонында олар өздерінің акробатикалық қойылымын күніне бірнеше рет қайталайды. Родриго Гоместің 5 атасы әртіс болған. Цирк өнерін оған ешкім үйреткен жоқ. Қанда бар өнер, дейді ол. Біздің қонағымыз Астанаға алғаш рет келіп отыр. Ол қаланың әсем келбетіне сүйсінгенін, экспо өте қызықты шара екенін айтты. Біздің қойылым тәжірибені қажет етеді. Бұл көп жылғы еңбек. Мен үшін бұл қиын емес. Оны өте ұзақ уақыт үйрендім. Біз өнер көрсететін осы павильонда кинетикалық энергия жайлы көрсетіп, баяндайтын өзге де экспозициялар орналасқан. Біздің қойылым экспо қонақтарына да ұнайды. Отбасымен бірге келіп көріп жатады. Тікелей эфирде ғылыми шоу. Экспода ұлттық биотехнология орталығы өз технологияларын ұсынады. Шағын зертханада келушілерге анағұрлым зиянсыз жаңа инновациялар туралы айтылады. Мәселен, биоцемент жайлы. Оны микроағзалар өндіреді. Бактериялар бөлетін затты сусымалы құмды ұстап тұруға пайдалануға болады. Олардың тағы бір жаңалығы лас судан электр қуатын алуға мүмкіндік беріп отыр. Прототиптің өзі екі бөліктен тұрады. Үстіңгі жағында жай су, астында жаңағыдай лай кір су. Кір судың ішінде органикалық заттар, органикалық қалдықтар бар. Бұл қалдықтар микробтардың, бактериялардың өмір сүруіне қолайлы жағдай жасайды. Ішіндегі бактериялар органикалық қалдықтармен қоректенеді, органикалық қалдықтарды ыдыратып, суға кішкентай иондар шығарады. Иондар, мына жерде біз электродтар салып қойғанбыз, астына үстіне электродтарға тартылып, электрондарын береді. Сол электрондар осы электродтармен жылжып, бізге электр қуатын береді. Экспо басталғалы бері мына шам бірде бір рет сөнген жоқ, дейді жас ғалым. Биоэнергия секциясына келушілерге мұнда тағы бір жоба таныстырылып жатыр. Бұл жолы кезек биожелімде. Бір қызығы, ұлулар оның негізгі көзі бола алады екен. Тастарға орнығып алу үшін олар жабысқақ зат бөледі. Ғалымдар оны медицинада тігістерді біріктіруге пайдалануды ұсынады. Бұл желім судың астында жұмыс істеу керек. Суды ортада, неге десеңіз, адам терісі болсын, ет болсын, қанды ортада, дұрыс па? Бұл желім қанды ортада қасиетін жоғалтпау керек. Ал бұл желімді моллюсктер судың астында қолданатындықтан оның сондай қасиеті бар. Өнім экологиялық тұрғыдан таза, құрамында химия жоқ. Жыл соңында ол клиникалық жағдайда тестілеуден өткізіле бастайды. Әзірбайжан даласына кілеммен ұшып саяхаттауға болады. Бұл елдің павильонында қонақтар демалып, экраннан елдің әдемі табиғатын тамашалайды. Мұнда әртүрлі энергия көздерін де көруге болады. Мысалы, әзірбайжандар пелетті отын түрінде пайдаланады. Ол мақта шаруашылығының қалдықтарынан дайындалады. Мұнда жел де өте үлкен күшке ие. Өңірлердің әрқайсысында жел қандай жылдамдықпен соғатынын мына стендтен білуге болады. Павильонда күн мен желден энергия өндіретін монитор орнатылған. Оны қозғалысқа келтіру үшін батырманы басу керек. Әртүрлі батырмалар Әзірбайжан өңірлеріндегі желдің қуатын көрсетеді. Мысалы, Баку батырмасын таңдасақ, онда желдің жылдамдығы секундына 8 метр екенін көруге болады. Ал ол жел турбинасын қозғалысқа түсіреді.
Thank you.